Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен бірге дастарханның сәні көркі болатын роза мантысын дайындайтын боламыз. Мүлде жеуге қимайсың ғой мынандай мантыларды, айтыңыздаршы. Ендеше соңына дейін менімен бірге болып, арнама тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, лайк басып, өз ойларыңызды қалдыра отырыңыздар. Егер менің видеом ұнаған болса, поделиться батырмасын басып, өз жақындарыңызбен бөлісе отырыңыз. Ал ендеше кеттік. Маңызды сәттерін жіберіп алмай, менімен бірге соңына дейін болыңыздар. Ең алдымен таза ыдысымызға суымызды, бір дана жұмыртқамызды, бір шай қасық тұзымызды қосып, жақсылап араластырып аламыз қасықтың немесе шанышқының көмегімен. Енді үстінен қызыл бояғышымызды қосып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Бояғыштың ұнтақталған немесе сұйық түрін қолдана берсеңіздер болады. Енді үстінен ұнымызды 3 немесе 4 бөлікке бөліп қосып, жақсылап қаттылау қамыр илейтін боламыз. Қамырымызды илеп болғаннан соң пакетімізге салып, шамамен 10-15 минутқа демалдыруға қалдырамыз. Ал біз оған дейін мантымыздың салмасын дайындаймыз. Қазақша рецепттердің каналдың дамуына аздап болса өз үлестеріңізді қосып, арнама тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, видео ұнаған болса, жақындарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Тартылған етіміздің үстінен 2 дана пиязымызды қосып, дәміне қарай тұз, қара бұрыш және паприкамызды қосамыз. Кішкене сулы дәмді болсын деп, сұйық май, пісте май деп айтады, әр жерде әртүрлі, соны қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Осымен біздің салмамыз дайын. Оған дейін біздің қамырымыз да дайын болды. Қамырымызды пакеттен шығарып, үстінен ұнымызды сеуіп, теңде 2 бөлікке бөліп алатын боламын. Себебі менің оқтауым кішкентай. Қамырымызды кәдімгі мантыға жайған сияқты етіп, ұнымызды сеуіп отырып, жайып аламыз. Үйлеріңізде осындай арнайы форма болса, осындай формамен, немесе стаканмен, бокалмен, кез келген ыдыс кешкіштермен кесіп ала берсеңіздер болады. Мінекей осындай қылып кесіп алдым барлығын. Енді ортасына видеода көрсетілгендей етіп, салмасын салып, жақсылап орап шығамыз. Мен мына жерде тағы да бір рет көрсететін боламын, мұқият қарап алыңыздар. Ең алдымен 4 дөңгелекті бір-біріне жабыстырып аламыз. Содан соң ортасына салмасын ұзынына салып шығамыз да айналдырамыз. Осымен біздің роза мантымыз дайын. Барлығын осылай жасап шығатын боламыз. Мінекей қараңыздаршы, өте әдемі, көз тартарлықтай. Енді листімізді майлап, розаларымызды орналастырып шығамыз. Қайнап тұрған қазанымызға салып, 45 минут шамасында пісіріп аламыз. Осымен біздің мантымыз дайын, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Менімен бірге соңына дейін болғандарыңызға рахмет. Арнама тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, лайк басып, өз ойларыңызды қалдырыңыздар.